едім. Ол кісінің аты татарша итил, немісше эцел, итальянша атилла, венгірше аттыл, осылай бола берген. Ателла деген жерде де сол кісіні жазып жүрген. Бірақ мен айттым, ол кісінің аты едім. Өзенді ол кісінің өмірінен кейін Құбратханның балалары, оның ішінде Қотырақ деген баласы, екінші баласы Құбратханның. Булгария, Кама Булгария, Камал деген сөзден болды. Кама Булгария елінің хандығының ханы болған. Сол кісі ұлы бабасының атын берген көрген болды. Мына Волга деген сөзде Булгар деген сөзді қысқаша қысқартуға байланысты болу керек, менің ойымша. Өйткені басқа неге келмейді. Міне Еділ деген сөз қазақ тілінде бар. Және даже түрік халқында і деген әріп жоқ. Тек бізде ғана болса, сондықтан бұл кісі бізден, біздің адам азаматымыз деп мен сол бірінші соны айттым. Екінші мен балаларының жетеуінің атын айта аламын дедім. Кітаптарда үшеуі бар. Үлкен баласының аты Еллақ. Ол көп ұзамай қайтыс болған соғыста. Екінші баласының аты Теңіз. Ол да көп ұзамай қайтыс болған. Үшінші баласының аты Ернақ. Еллақ деген елдің лағы деген сөз. Теңіз деген сөз біздің қазақтың теңізі. Ернақ деген нағыз ер деген сөз. Одан кейінгі балаларының аты Ұзын Тұра біреуінің аты. Ұзын Тұра деген қай елден сұрамыз, неліктен ешкім білмейді. А бізде бойы ұзын адамды Ұзын Тұра дейді. Одан кейінгі төртеуін айттым ба? Төртеуін айттым. Одан кейінгі атының аты Ерназар. Бесеуі болды ма? Бесеуден кейінгі аты Ерназар. Ернәзар бір әмір баласының аты өте, ес қалма. Мінекей осындай жетеу болу қатыс. Осы аттарын атадым жазып келдір. Міне осы аттар бүгін қазақтар балаларына қойып жүр осы аттарды. Басқа халықты көрсетсін, қайсының ішінде осы аттары бар, балалары бар. Осы сияқты көп нәрселерді дәлелдеп айтуға керек болды. Оның ішінде біраз нәрсе бар еді тағы да.